Қазақ эпос ұлттық жобасы «Тұлпар мініп, ту алған» байқауына Алматы облысы бойынша 655 мектептен 6546 оқушы, 3267 мұғалім қатысуға өтінім берді. «Тұлпар мініп, ту алған» республикалық байқауына Талдықорған қаласынан 240 оқушы қатысады деп жоспарланып отыр. Номері 28-ші IT мектеп лицейінің оқушылары да «Қобыланды батыр» жырын жатқа айту үшін қызу дайындық үстінде. Жаз жайлауы көзді көл, көзді көлді жайлаған қалың қыпшақ жайлауы. Тоқтар байдың дәулеті, ішкені мас, жегені тоқ. Әл Фараби атындағы орта мектепте осы байқауға қатты қызу дайындық үстінде. Тоқтар байдың зарына бүкіл қыпшақ қайысқан, әулие қоймай қыдырып, етегін шеңгел сыдырып, жетіп бірге танысқан. Қапшағай қаласы орта мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімімін. Менің мақсатым — халқымыздың көне тарихына сыр шертетін жырды жаттап қана қоймай, оның тарихын түсіну. Ұлттық